Сансыз керекті сабақтаймыз. Көктемгі су тасқанының алдын алу шараларын да күшейту керек. Әрине, апаттың аты апат айтып келмейді. Десек те болжамның дұрыс болмауы қарғын судың қарбаласын айтып келетін апатқа айналдырғандай. Биылғы сценарийде былтырғыдан өзгеше болмайтын секілді. Себебі қар деңгейі қалыпты мөлшерден екі есеге көп түскен. Оған қоса ауа райы да түске дейін мүйіздей, түстен кейін киіздей болып тұр. Бұл жердің бетіндегі жағдай, ал астынан төнер апат та қауіпті. Әсіресе солтүстік аймақтарда. Өткені теріскейде өткен күз айлары жаңбырлы болған. Сол ылғал жерге сіңіп, нәтижесінде тоң 2 метр тереңдікке дейін жетіпті. Қазір жауаптылар қатерге қарсы тұрамыз деп қарбалас күйде қарекет етіп жатыр. Әр аймақтың ахуалын Риат Шони әңгімелейді. Көктем келсе болды, кей аймақтар су астында қалады. Қазір тиісті шаралар қолға алынып, қауіпті елді мекендер анықталған. Мәселен, Қарағанды облысында осындай 19 ауыл бар. Жердің тоңы жібімей жатып, бұл жақта қар шығару жұмыстары қыза түсті. 1 миллион текше метр қар шығарылған. Ал 77 елді мекенде 180 шақырым бөгет салынды. Су қоймалары қатаң бақылауда. Ең үлкен су қоймалары бұл Самарқанд су қоймасы, Шерубай Нұра су қоймасы және Ынтымақ су қоймасында 25 куб секундынан, 40 куб секундынан суды жіберіп атырмыз. Су сорғыш техникалары 391 саны бар. Және материалдық жабдықтау жұмыстарында дайындық қойып атырмыз. Бүкіл облыс бойынша 85 мұн қапшықтар дайындалып отыр. 55 мұн тонна инерттік материалдар. Ақтөбе биыл қызыл сумен күресуге қалалық қазынадан 200 миллион теңге бөліп отыр. Бұл жақта да тасқынға қарсы штаб жұмысы қызған. Әзірге мамандар төніп тұрған қауіп жоқ деп сендіреді. Ең қауіпті су басу аумақтары болып саналатын ол өзен баурайында орналасқан мына саяжайлар. Бүгінгі күні білесіздер, 4 мердігерлі мекеме осы жұмыстарды мына өзендердің арналарын кеңіту, тереңдету, бекіту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Көктемгі су тасқыны басталғанға дейін арнайы сол орындар анықталып, мердігер мекемелер сол орындардан бастап жұмыстарын жүргізіп жатыр. Батыс Қазақстан облысындағы барлық су қоймаларында мұз кесу жұмыстары өтіп жатыр. Сеңнің жүруіне ештеңе бөгет болмағаны дұрыс. Әсіресе өзендердің айналма тұстарында мұз кептелісін болдырмауға күш салу қажет дейді мамандар. Өңірде бұндай 30 шақты қауіпті орын анықталған. Қазіргі таңда жайық өзенінің бірқатар тұстарында мұздың еруі байқалады. Сырдың бойында еш қауіп жоқ. Қызылорда облысының мамандары осылай дейді. Өйткені өзеннің деңгейі айтарлықтай төмендеп кетті. Оған себеп Шардара су қоймасынан секундына небәрі 450 текше метр су келеді. Оның 350-і Көксарай су реттегішіне алынып жатыр. Осылайша облыс аумағына келген су көлемі секундына 100-120 текше метрден асар емес. Өңірдің оңтүстік аудандары мен Қызылорда қаласы аумағында өзен мұзы толығымен еріген. Енді наурыздың соңына дейін сеңнен тазартылады дейді мамандар. Алайда апат айтып келмейді. Сол себепті Павлодар облысында биыл су басу қаупі бар 14 елді мекен анықталып, құтқарушылардың қатаң бақылауын алынды. Бұл ауылдар таулы аймақтарда немесе Ертіс өзенінің бойында орналасқан. Оқыс жағдай туындаса 500-ден астам маман мен 133 арнайы техника сақадай сай. Жағдай күрт өзгеріп, төтінші жағдай ахуалы туындаған кезде қосымша біздің өңірге солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облысы, Қарағанды облысы және Шығыс Қазақстан облысынан 271 адам тартылады. Және де егер де төтінші жағдай туындап, басқа өңірлерде төтінші жағдай туындаса, осы 4 өңірде бізден де құтқарушылар жұмылдырылады, жіберіледі. Оның жалпы саны 165 адам. Ақмола облысында да қар қалың. Мәселен, Сандықтау ауданында биыл қардың қалыңдығы өткен жылмен салыстырғанда 62%-ке көп. Ал Атышулы Жабай өзені осы аудан арқылы ағат. Оның үстіне жақындағана қар жауып, бір аптаның ішінде жартайлық мөлшердегі ылғал түскен. Мұның барлығы еріп өзенге құйылады. Сондықтан су айдындары қазір жіті бақылауда. Өзен көлдерде мұз жару жұмыстары басталды. Тасқын қаупі солтүстік Қазақстан облысында жоғары. Бұл өңірде 90-нан астам елді мекенге қызыл су жетуі мүмкін. Әрине, ауылдар құтқарушылардың қатаң жіті бақылауында. Аймақтың Уәлиханов, Айыртау, Ғабит Мүсірепов секілді оңтүстік аудандарында дайындық жұмыстары қызу.
Қызыл судан келер қауіп төмен болса да тасқынға бас шаһарда қамданып жатыр. Сарыбұлақ өзенінің арнасы кеңейтіліп, қала ішіндегі су өткізу арықтары мен құбырлары тазартылуда. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көктемгі тасқынға сақадай сай. Мамандардың айтуынша, шаһарға негізінен ерген қар суы ыңғайсыздық туғызады. Биыл Ақұлпа былтырға қарағанда аз жауған. Жыл басынан қала сыртына 2 700 000 – 4 000 текше метрге жуық қар шығарылыпты. Дегенмен де коммуналдық қызметкерлер өз жұмыстарын тоқтатқан емес. Қар шығару жұмыстары әлде жалғасып жатыр. Жыл сайын әбігерге салатын тасқынның қаупын азайту үшін елімізде 2017-2020 жылдарға арналған жол картасы да қабылданды. Оған сәйкес 174 қорғаныс бөгеті салынып, 64 көпір жөнделді. Елді мекендерден 9 миллион текше метрге жуық қар шығарылған. Десе де қауіп жоғары дейді мамандар. Территория Западной Казахстанской области. Су басу қаупы өте жоғары аймақтардың бірі Батыс Қазақстан облысы. Ол жақта судың жиналу көлемі өткен 2 жылмен салыстырғанда 2-3 есеге көп болып тұр. Осы және өзге де өңірлер ерекше бақылауға алынды. Ел аумағы бойынша 240 шақырым бөгет салынып, су астында қалу қаупы жоғары елді мекендер қоршалды. Тасқынмен күреске барлық ведомстволар жұмылдырылған. Қол қусырып отырғандар жоқ. Тасқынның ахуалын мамандар тек тікұшақпен ғана емес, ғарыштан да бақылап келеді. Жерсеріктері күніне 2 мәрте сурет жіберіп, деректер төтенше жағдайлар комитетіне жөнелтіледі. Риат Шони, Гүлмайра Сансызбаева аймақтардағы тілшілердің көмегімен 7 күн.